Саламатсыздар ма, оқушылар! Бүгінгі сабақтың тақырыбы: жеке, топтық, командалық, тактикалық әрекеттер, баскетбол ойындары мақсаттары, кең ауқымды дене жаттығуларының түрлері, тактикалық, стратегиялық және композициялық идеяларын құру, талдау және салыстыра білу. Сабақты бастамас бұрын дене қыздыру жаттығуларын жасаймыз. Басты алға, артқа, оңға, солға иеміз. Одан кейін басты бір жаққа және басқа жаққа айнала қимылдатамыз. Иықты төбешікке дейін тартылатындай жоғары көтереміз. Қолдарды жан жақтан, алақандарды ішке қаратып, жоғары көтереміз. Аяқты ұшымен артқа қарай жылжытамыз. Жақсылап бүгілеміз. Дененің құрысын жазған соң, негізгі кешенге кірісеміз. Сол қолды жоғары көтереміз. Оң қолды артқа қарай жіберіп, аяқ ұшына тұрамыз. Кейін оң қолды алға көтереміз, сол қолды артқа қарай жіберіп, аяқ ұшына тұрамыз. Кеудені жерден көтереміз. Қолдарды жазып, дем аламыз, бүгіп, дем шығарамыз. Тізелері бүгілген аяқтарды кезектеп көтереміз. Оң тізені сол шынтаққа, сол тізені оң шынтаққа. Оң аяқтың созылған сол қолдың саусақтарына, сол аяқтың созылған оң қолдың саусақтарына сермеулерді орындаймыз. Оң аяқ жаққа ұмтылып, денемен оң жаққа қарай, одан кейін сол аяқ жаққа ұмтылып, денемен сол жаққа қарай бұрыламыз. Оң аяқ жаққа ұмтылып, тізерлей отырамыз. Сол аяқ жаққа да солай жасаймыз. Қолдарды жан жаққа көтереміз. Бір мезгілде сол аяқ жаққа алшақ ұмтыламыз. Басқа да жаққа солай қозғаламыз. Тізерлей отырғанда дем шығарамыз, жазылғанымызда дем аламыз. Екі аяқта секіреміз. Тез шапшаңдықпен. Дем алуымыз бір қалыпты. Денені аздап оң жаққа бұрып, оң аяққа еңкейеміз. Кейін жазылып, басқа жаққа да қайталаймыз. Еңкейгенде дем шығарамыз, жазылғанда дем аламыз. Баскетбол ойыны ағылшын тілінің мағынасы: баскет — себет, бол — доп. Бұл доппенен ойнатылатын командалық ойын, 5-5 оқушыдан ойнатылады. Ойынның мақсаты — қарсыласының торын қолменен допты түсіру, сонымен қатар қарсылас команданы допты салдырмау әрекетін жасайды. Негізгі баскетболдың отаны Америка Құрама Штаты болып есептеледі. Командадағы ойыншылар допты себетке дөп түсіру қажет. Баскетбол ойыншылары мынау төмендегі жалпы ережелерді біліп қана қоймай, оларды бұлжытпай орындауға тиіс. Оқушыларға арналған баскетбол ойыны және оның негізгі ережелері. Баскетбол ойын ережесі мынандай. Баскетбол ойын тәсілдері.